Армағайын ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Біз бүгін Абайдың қара сөзіне тағы да талдау жасаймыз. Төртінші қара сөз, онда айтылған уайым қайғышылдық мәселесі. Соның түбіне, тереңіне үңілмекпіз. Жоқ, мен үнемі уайым қайғыменен бол демейм. Уайым қайғысыздығыңа, уайым қайғы қылдағы, сол уайым қайғысыздықтан құтыларлық орында қарекет табу керек, хәм қылу керек. Әрбір орынды қарекет өзі де уайым қайғыны азайтады. Орынсыз күлкіменен азайтпа, қайғына орында қарекетпен азайт. Абай осылай дейді, ал әдеттегідей жастардың пікірін білсек дейміз. Уайым қайғышылдық туралы қазіргі 21-ші ғасырдың жастары не ойлайды екен? 21-ші ғасырда жастардың барлығының уайым қайғысы тек күнделікті өмір ғана, меніңше. Себебі қазіргі таңда бір оқу деп бас қатырып, немесе болашағы туралы бас қатырып жатқан жастарды көру кішкене мүмкін болмай жүр. Әрине, адам өмірінде уайым қайғы да және де күлкі де екеуі де болу керек деп ойлаймын. Себебі егер сен тек қана уайыммен жүретін болсаң, қайғырып жүретін болсаң, онда сен өміріңнің мәні кетіп қалуы да мүмкін. Ал егер сен тек қана күліп жүріп алдыңғы өміріңді, алдыңғы болашағыңды ойламайтын болатын болсаң, онда ол біз бүгінгі күнмен ғана өмір сүретін боламыз. Сондықтан жаңағы айтып өткеніміздей, шынымен де балансты сақтап өмір сүруіміз керек. Солай дейді. Айтатын жастар бар ма? Жақсы, жастар уайым қайғы байланысты онша пікірлерін айтқылары келмейді. Мүмкін ағаларының ойларын, көзқарастарын естігеннен кейін, пікірлерін білгеннен кейін жастарда қандай уайым қайғышылыққа байланысты қандай да бір көзқарастар пайда болар. Қонақтарды таныстырып өтейін. Тарих ғылымдарының докторы, профессор, ғалым ағамыз Хангелді Әбжанов келіп отыр. Саясаткер Дос Көшім ағамыз бүгін ортамызда. Тәуелсіз ел жастары қоғамдық қорының төрағасы Бауыржан келіп отыр. Және жазушы, аудармашы, журналист Абай Мауқараұлы. Қош келдіңіздер. Осы Алматыда тұрғаныңызға неше жыл болды ағасы? Жарты ғасыр болып қалды, Алматыда өмір сүріп отырмыз. Алматының табиғаты ғажап қой, иә? Енді қазақ айттың ғой, жер жәннаты жетісу деп. Бірақ осы Алматыда банан өсе ме? Банан, інжір, құрма дейтін анау тропикалық. Олар енді өсе қоймайды, ол енді Африканың жеміс-жидегі. Африканың жеміс-жидегі. Кейіпкеріміз жайлы сюжет көреміз, қалған әңгімені жалғастырамыз. Бұл анар не ғой, Средней Азияда өсетін не ғой анар. Но мен осы жерге бодандастырып, адаптеріп еттім. Көп жыл өміріне кеттім оған. 15 жыл ішінде осыны үйреттім осы жерге. Әмін көрейік. Әне. Бізге шетелден келетінен еш айырмашылығы жоқ сияқты. Құрма. Пожалуйста, міне. О, кім айтса да неправильно айтады бұл, Алматыда болмайды құрма. Алматыда болды ғой құрма. Ал енді піседі. Бұны бұған 20 жылым кеткен шығар. Теплисе де болады. Мынадай ашыққа еге алмайды. Оның үшін көп жыл керек. Үйрету керек. Оны адамдардың қолынан келмейді ол. Мынау инжир. Пожалуйста, міне инжир. Бұның инжирдің несі қандай? Бұл пайдасы. Бұл пайдасы адамның жүрегі. Бұл Алла Тағала өзінің үмбеттеріне берген сыйы. Бұлардың басым бөлігі бізге қайдан келеді енді? Енді басым бөлігі бұл келмейді. Бұл Ташкенттен келеді. Келсе. Но Алматыда бірінші рет. Арабияныкі. Осы жерге бейімдеттім ғой. Үйреттім. Міне бұл Алматыда мақта өсет десе, әй, өтірік сөйлейсің дейді. Міне, пожалуйста, Алматаның мақтасы. Мен специально сортын, жаңа сортын өсірдім. Бұндай сорт жоқ. Бір екі жылға мандаринім шығып кетеді. Апельсин, мандарин. Енді мен пока көрсетпейін. Қазір өзі заман жаңа технологиямен істеп жатыр. Мен компьютерде түсінбегенменен мына өсімдіктердің технологиясын үйренген адамым деп мақтансам болады. Жақсы, біз кейіпкерімізге
оралып отырамыз. Әңгімемізді жалғастырайық. Абайдың төртінші қара сөзі уайым қайғышылдық. Біз Абайдың қара сөзін айтқан кезде сол заманмен бірге қазіргі біздің күнделікті өмірімізге үңілеміз, қазіргі қоғамның тыныс тіршілігіне бойлаймыз. Енді 50 жыл Алматыда тұрып жатырым дейсіз. Мүмкін сіз жаңа інжірді Алматының мақтасын, Алматының құрмасын көрмеген шығарсыз, бірақ Алматының адамдарымен күн сайын сөйлесіп жүрсіз. Қазіргі жұрттың көңіл күйі туралы не айтар едіңіз? Уайым қайғышылдыққа салыну басым ба? Жоқ, арзан күлкі, ойын сауық сол жағы басымдау болып тұр ма? Уайым қайғы басым деп айта алмаймын. Уайым қайғы қашан басым болады? Ол ең жақын деген ет жақын адамың туысын кетсе уайым қайғы келеді. Бұл бір. Екінші, мына дүниеге адам болып келгесін, әркімнің мойнында парызы бар, қарызы бар. Ата-ананың алдындағы парызың бар, бала-шағаның алдындағы парызың бар деген сияқты, дос-жараның алдындағы парызың бар. Міне, соны орындай алмай пұшайман болсаң, бір сәтсіздікке ұшырассаң, ол уайым қайғы. Ал енді өмір уайым қайғыдан тұрмайды ғой. Қазір біздің қоғамда уайым қайғы емес, адамдардың жанталасы, нарыққа бейімделуі, бала-шағасын бағуы, қызметте ме, денсаулықта ма, алға жылжуы осы бірінші орында тұр. Бірінші орында тұр. Уайым қайғы деген сөздің өзін, Абай айтқан уайым қайғының мәні, жаңа сіз айтқандай, бұл бір сары уайымға салыну, бір депрессияға түсу емес сияқты. Бұл уайым қайғы деген сөз бір нәрсеге басты қатыру, бір нәрсеге кәдімгі терең ойлану секілді. Абай осыны айтқан секілді болып көрінеді. Ол да мүмкін. Досаға, сіз қалай ойлайсыз? Әңгіме уайым дегенде, уайым міндетті түрде болады ғой. Барлық адам болғаннан кейін адамның бір қасиеті. Уайымда ойлану, басын қатыру, сары уайымға салыну деген сияқты. Бірақ менің ойымша, қазір қоғамның уайымы бар сияқты. Бәріміздің бір уайымымыз бар сияқты. Қысқасы менің ойымша, егер қоғам уайымға салынса, енді уайым дегенде тырнақша айтқанда, қоғам уайымға салынған уақыттарда, жаңағы сен айтпақшы, не осыны ойланып басымызды қатырып отыра береміз бе, жоқ әлде осыған бір қарекет жасаймыз ба деген ой туу керек. Және ол қазіргі кезде менің ойымша туып жатыр, жаңағы жігіттің жасап отқаны. Бұл енді уайымға қатысы жоқ шығар, бірақ нақты қарекетін көріп отырмыз ғой. Сондықтан менің ойымша уайымды мен саяси мағынасын көбірек көріп отырмын да қазіргі бүгінгі заманнан. Әрине жеке бар, мысалы менің балам оқып жатыр, оның болашағы не болады екен, шетелде жүр ғой, ол не болып бірдемеге ұрынып қалмай ма екен деген әрбір жеке уайым болады. Бірақ бәріміздің уайымымыз, болашағымыз не болады? Ол барлық адамда болады. Қоғамның әр саласында кей уақыттарда ол уайым көбейеді қоғамда, көбірек сұрақтар туады. Ал кей уақытта төмен болады. Қазіргі кездегі ең басты уайым мен өзімше сол болашағымыздың не болуы туралы. Не болады? Негізі, болашағымыз не болады деген кезде қарапайым ғана нәрсе. Қазір мынандай біз нарықтық заманға кеттік. Капитализмнің алғашқы баспалдақтары, кейбір мамандар мұны жабайы капитализм дейді, соның баспалдақтарынан өтіп жатырмыз. Бізде ең басты нәрсе қазір күн көріске кетіп қалды, ақшаға кетіп қалды. Біздің ең басты уайымыз, мен мына жұмысым болмай қалса, ақшам болмай қалса, бала шағам аштан өліп қалмай ма деген уайым бірінші орынға шығып кетті. Яғни, Абайдың заманында да адамдар өзінің тіршілігімен, өзінің қарекетімен еңбек етті, нанын тапты, бала-шағасын бақты. Кейіпкерімізге тағы бір оралып қояйық, не істеп жатыр, не егіп жатыр. Мен левой маманда істеп кететін мамандығым бар мен, халеген жұмыс. Мен көп жұмыстарда істегенмін. Ертеде бұйырады партия бар істеп кете біргенмін. Даже мен советник болғанмын, Кәкімбек Салиховқа. Мен министр, может, хәкім болып істер едім, лекін бәрінен отказ еттім. Бизнесті қойдым. Мен осы, мен 97 жылдан бастап осы жерді алдым. Жерді, барлық жер бола бермейді. Қарап тұрдым. Мына жер тасты жер, ешкім екпеген жер бұл жер. Мына жерде сұлашай тас мына жер. Мынадай қазған мекен тас. Соны мен қаздырып алып,
тас тұр астында, түсінес. Мені завод жақын. Енді со тастың үстіне қиса алдым. Қалыңдығы мынандай. Себ ыстылық беру керек. Гранатқа да құрмаға да ыстылық керек, тамырын қыздыру керек. Қиса алып, кейін ектім мен, торпақменен кейін ектім. Со қи қашан анаған қиға жақындайы тамыры, үй өсіп кетеді. Тасты жер біріншіден ыссы олады. Түсініңіз бе? Тас бірінші технология. Тас жазда жерді қыздырады. Мына күннің ыстылығы мен нұры мен қыздырады тасты. Түнде 15 градус болса, мына торпақ тастың қызуы мен сол 20 градуста ыстылық сақтап тұрады. Оны барлық адам білмейді оны. Біріншіден мынау ашық. Жерге шамал ұрттыру керек. Ертеде қателік еткен, ісірдің кезінде диқаншы мына істеген. Бұлар әр қойлаға мына ағаштар егіп тастаған. Бірдеңе поле деп шамал кірмесін, ол қате. Біздің кейіпкеріміз кім? Жасы нешеде? Неге жүрді айналысып жатыр деген сұрақтар бар. Біз оған ораламыз. Біз ары қарай Абайға қайтып келеміз. Жаңа ағаларым жақсы айтты. Қазір уайым нәрсе әр адамның өзінің болашағы үшін, бала шағасы үшін уайым қайғы деді. Бұл бірінші кезекте бұл бір осы дүниенің шаруасы. Осы дүниенің шаруасына Абай айтады. Сол уайым қайғы ойлаған адам ол осы дүниенің немесе ақыреттің шаруасына жинақырақ болса керек еді дейді. Жалпы біз қазақтың бойындағы бейғамдық, салғырттық туралы айтамыз. Абай айтады, жинақырақ болыңдар дейді. Бірақ осы бейғамдық қазір қалай ойлайсыз? Осы азайып келе жатыр ма? 500 жыл бойы жаңағы мынандай алып даладағы жаңағы дала өркениетінің небір жасалған мәдениеттерінің аяқталып, енді қазақ қауымы жаңа бір қоғамға аяқ басып, былайша айтқанда Ресейдің қол астына түсіп, дәл осы кезде қазақ қауымы уайымға батты. Жаңағы бұрынғы өзінің қарекеті азайды. Енді Абай атамыз осыны ескертті. Бұлай уайымға басып жатпаңдар. Орыстың өнерін үйреніңдер, деді. Өз бас болып орыстың тілін үйреніп, орыстың ақындарын аударып, үлгі бола бастады. Ал енді одан кейін дүзілді қараңыз. Сол Абай атамыздың айтқан қарекет жасаңдар деген амалы бүгін орындалып жатқан сияқты. Ол кезде қазақ малшы ғана еді. Ал қазір дүние жүзінде қандай өнер, қандай әрекет бар, бәрін жасайды. Мысалы, мен 94 жылы тәуелсіздік жаңа алып жатқан кезде Талдықорғаннан келдім, көшіп Алматыға. Сонда мына Яссауи көшесі Алматының шеті ғана. Көршіміз болды. Солар сауда жасайды. Біз таңғалып қарашы едік. Мына машинасының үстіне тауар қойып алған, сауда жасап жүр деп. Ал енді содан бері мен өткен 25 жылда біздің қазақ қауымы бизнестен, саудадан ең алға шықты қазір. Дүниежүзілік сауда қарыласып жатыр. Абай атамыздың тапсырып кеткен тіл үйрен деп еді. Қазір әрбір қазақ 4-5 тіл біледі. Ал саясатта дос көшім бауырымыз отыр. Дүниежүзілік саясат Қазақстан барлық саясатын айтады. Міне біздің қазақ қауымына бір жаңа бір кезең басталды. Біздің қазақ қауымы жаңағындай жалқау, түгістемейді дегеннің ол біз өзіміздің ғана әдет болып кеткен нәрсе. Олай емес. Қазір біздің қазақ қауымы бәрін жасап жатыр. Қазір ғылымның ең шегі ядро-физик дейді, ядро-физика. Элементар бөлшектер мәселесі. Оған да біздің қазақ жігіттер көп, 2-3 жігіт бар қазір, доктор, қорғаған. Міне. Сондан дәл бүгінгі жағдайда бұл біздің қарекет жасауымыз өте тамаша болып жатыр. Ал енді оны ары қарай әкету мына айналамызда отырған мына жастардыңыз. Өте дұрыс айттыңыз. Қарекет жасап жатқан ісінің бір жемісін көріп жатқан, тыным таппай жүрген адамдар әйтеуір өмірді барынша демей-ақ қойсақ та әйтеуір жақсы сүріп жатыр. Соның бір дәлелі біздің кейіпкеріміз. Өзбекстанда тұрған, Хиуа өңірінде тұрған, қызмет істеген, соның бәрін кезінде тастап, осы туған жеріне, ата мекеніне, бабаларының туған жеріне оралған. Тағы бір сюжет көреміз. Бұл адамның организмін жаңалайды. Тромбыларды, қан тромбыларын жоғалтып жіберді, жигает дейді орыстар, орысша. Соны бұл қадым заманнан болған, бұл Қытайда бар, Тибетте. Тибетте, Асқабаққа ұқсайды. Лекін Асқабақ емес, бұл қатты болады өте. Мұның
составында міне қатты бұл. Как женщин. Мұны тоже Қытай біледі, Иран біледі. Иран. Старинный мемлекет той. Ну, біздің Средней Азия есенді білмейді міне. Тұқымы, пожалуйста. Мынаны жемейді, ну, мұның тұқымын жейді. Тұқым. Дәнін. Дәнін жейді, просто жейді. Бұған ештеңе керек пе, қоспасы жоқ. Природный адамды жасартатын. Енді бұны ертеде болған бұл. Әді Ибн Сина дейді, сол кезде болған бұл. Мұны эсер кезінде наркотик деп рұқсат бермеді. Тыйым салды. Қазір бұл фактически наркотик емес. Бұл мысалға міне Қытайда бір текінде неде подарок етіп апарады екен үйіне. Чорный икрайда етіп подарок етіп апарады екен ғой. Заказ бар, 10 тонна әкел. Бағасы қанша деп қояр едіңіз? Мұның класы мысалға, класы, по-моему, 500 доллар бар шығар класы мынаның. Жастардан өкілі келіп отыр біздің ортамызға, Бауыржан Айткәрім, Тәуелсіз ел жастары қоғамдық қорының төрағасы. Жаңа өздерінің замандастарының қыздарының пікірін естідің, иә, бұл жастардың арасында әртүрлі жас бар. Бәріне бірдей топырақ шашуға болмайды. Өте алғыр білімді жастар бар, өздері айтып отырғандай, басқадай. Бірақ сол Абайдың сол сөзін тыңдап отырып, ағаларының сөзін тыңдап отырып, осы уайым қайғышылдық пен оның қарама қарсы арзан күлкі туралы не айтар едің өзің? Жастар қазір қайсысына көбірек ден қояды? Бұл жерде бір мәселені айтқым келеді. Абайдың өзі айтады ғой, өзің үлкен қылығың балашаға, балаша мәз боласың тамашаға, әке сұрса балаға ол да достық, бала сұрса әкеге жараса ма дейді. Бізде қазір жастардың сөзін, олардың проблемасын, олардың мәселесін қарайтын үлкен ағалардың ойы басқа жақта, жастар басқа жақта. Мәселе қарекет деген кезде жаңа ағамыз айтты ғой, әлемдік деңгейде жастар шығып жатыр, керемет жастар мықты-мықты ядролық физиканы меңгеріп жатыр деп жатырмыз. Бірақ сол меңгерген дүниелер, сол қарекеттің барлығы ол қай деңгейге, қай шекке, шекараға тірелу керек? Яғни ол қазақтың проблемасы, қазақтың ішіндегі мәселені көтеру керек пе? Қарекет жасау керек пе? Жоқ, ол қазіргі замандағы сияқты жастар әлемдік адам, ғаламдану жағдайы, жаһанданудың үдерісінде мен әлемдік адам деп қарекет жасай беру керек пе? Оны айтып отқан себебім, неге біздің қазақтың жастары мықты-мықты бас дейтін физика, математиктер, кәдімгі жаңа технологияны тілін меңгергендер қарекетін, яғни ода потенциал бар, бірақ неге әлемдік шетелде қызмет етіп жүр? Неге басқа жақта еңбек етіп жүр деген? Неге? Неге біздің университеттерімізде білім алмай басқа жақты таңдайды? Неге? Қарекет жасай алады оларда, мүмкіндік бар, қарекет жасай алатын потенциал бар, яғни әлеует бар. Бірақ оған мүмкіндіктің кей кезде кедергілердің келуі өте бір өкініш жағдай. Себебі мына жастардың мәселесі деген кезде біз айтатынымыз, қазір ауылдан келетін қыз-жігіттердің барлығының мәселесі ауылдағы тұрмысы жаман, тұрмысы нашар әке-шешесінің жағдайын ойлау. Соларды қалаға көшіру, қалаң сырт жағынан жер алып беру, үй салып беру. Осы мәселелер үлкен бір үлкен кісілердің жаңағы жалпы мемлекет болып, ұлт болып ойланатын нәрселер. Себебі негізі дұрыс айтып отырғаның сөзің дұрыс, бірақ өзің білесің, елбасы биылғы жолдауында жастарға ерекше көңіл бөлді. Келесі жылды жастар жылы деп айтты. Мына нәрсе бар да, сендер жастар өздерің бейғам, өздерің салғырт қарамау керек, бұл қарамауларың керек бұл іске. Сендер өздерің осы нәрсені өздерің ұсынуларың керек. Қоғам қайраткерлері мына ағаларың отыр, үнемі ұлттық мемлекеттік мәселелерді айтатын. Келісіп айту керек, аға, біздің мынандай жастардың мынандай қиындықтары бар, осы нәрсені айту керек, көтеру керек деп сендер өздерің айтатын болсаңдар, ол тыңдайды, үлкендер тыңдайды. Сен дұрыс айтып отырсың, үлкендер мен жастардың арасындағы байланыстың әлсіздігін айттың. Иә, бұл керемет үлкен проблема. Тәуелсіздіктен бер қарай туған жастар бұл басқа жастар. Көзқарасы, ой танымы, олар бізге мүлде ұқсамайды. Біз айтып жүрген құндылықтардың көбісі, ал біздің ағаларымыз айтып жүрген құндылықтардың көбісіне бұл жастардікі келмейді. Сондықтан жастардың қандай проблемасы бар? Айтайық осындайда. Неге олар уайымдайды? Неге қайғырады? Жастар жылы деп айтып жатырмыз, басқа деп жатырмыз. Кей кезде көп идеялар, көп ұсыныстар, көп жағдайлардың барлығы біз ұсынамыз, жастар тарапына керемет дүниелерді айтамыз, бірақ көбінесе қағаз жасында, қағаз жүзінде, іс жүзінде іске аспай қалатын дүниелерді көп көріп жүрміз да. Яғни бұл мәселе қай бағытта? Мына батыстық құндылықтарға негізделген әртүрлі ойын сауық, жаңағы ұсақ дүниелердің барлығы рухани азғындық апаратын дүниелерге бізде мүмкіндік көп.
әрекет жасап, сол нәрсені шешуге, проблеманы шешуге. А именно ұлттық құндылықтар, біздің қазақ дәстүріміз, ұлттық болмысымызды қазақ болып қалуға қатысты үлкен жобаларға келген кезде, біздің кейбір кезде бір ұсынысымыз қолдау таппайтын кездерді көріп жүрміз. Кейіпкеріміз жайлы тағы сюжет көрейік. Не істеп жатыр осы бір? Бір адам әйтеуір таспен Алматының түбіндегі әдімгі тау тасты жерді қопарып, неше түрлі нәрсені егіп, соны егіп қана қоймай шығарып жатыр. Мүлде қазақтың жерінде өспейтін нәрселерді. Жақсылық ағаға ауырлығы 115 кило десем, қаза 114-115 кило еді. Здарро бұй адам еді, ол баядик. Ну, жүралмайды, жүралмайды да. Кейін, жәке менен сен 4-5 жас үлкенсің. Жүр деп әкелдім, жүр дедім. Здарро бұй адам, қарым мұнадай. Мені ғана жерім ауырады, мұна жерім ауырады, соп. Бауыр ауырады, соны әкелдім осы жерге. Міне бір жарым жыл болды. Енді қазір жасы кетті жүгіреді. 80-ге келіп қалдым. Мен оны емдедім қадимгі рецептімен. Ане инжир жейді, инжирдің несі бар, сүті. Содан жейді, бір қасық сөйтіп емдедім. Міне абмалажы не жейді, күніне 13 тұқымнан. 103 тұқым жегеннен кейін өзіне келді. Осы жерге келгеннен кейін салмақ тастадым мен. Соған дейін салмағым тастай алмадым. Себебі қимыл жоқ. Істемеймін. Жатамын. Ал мына жемістердің қандай пайдасы бар деп ойлайсыз? Жемістің мынау инжир адамға өте пайдалы екен. Осының мына жаңағы қожайын айтты ғой, сүтімен кішкене маған жақсы болды. Өте жақсы болды. Анау анар бар екен. Мынау көріп тұрғаныңыздай мен мына жеріне бұның дәні күніге 11 рет санап мына жеді. Қарасам жұмсақ таблет сияқты нәрсе. Кейін осы мынаның көп пайдасы дейді ғой мына екеуін. Қазір міне жасы кетті, ешкім 80 деп айта алмайды мұны. Әй 60 жасар дейді, енді Құдай берсе жақында үйленеді. Қазіргі жастар, досаға, Ангелді аға, абайке, қандай қарекет жасау керек? Не істеу керек? Екі ақ нәрседен құтылу үшін, уайым қайғышылықтан құтылу үшін, өйткені бәрінің басында бар. Ата-анасын уайымдайды, өмірлерін уайымдайды. Сосын бос күлкіден құтылу үшін. Қандай қарекет жасау керек? Нарық болсаң, одан қашып құтылмайсың. Нарықтың жаны, қаны ол мал табуда. Қазір елбасымыз бекер айтып отқан жоқ. Ұсақ және орта бизнес дегенде. Біреуге барып жалданасың, немесе өз шаруаңды ашып, кішкентай әлгі доп шығарасың ба, ойыншық, немесе аяқ киім жөндейсің ба, немесе наубайханада нан пісіресің ба, өз шаруаңды ашып, табыс тауып, мынау өмірге кіргу керек. Яғни қарап отырмау керек? Қарап отыруға болмайды. Қарап отырсаң құрисың. Яғни қазір біреуге сеніп, жоқ. Біреу бізге жасап береді, ағалар жасап береді, басқа жасап береді деп отыруға болмайды. Ол заман өтті. Қазір өз ақылыңа, өз қайратыңа, өз күшіңе сеніп бір істі бастау керек. Немесе өз жұмысыңды жақсылап істеу керек. Ол енді өз жұмыс деген сөз интеллектуалдық шаруаға көп келеді қатысты. Жоқ аға, мықты мамандар жоқ. Бізде жай ғана авто дәнекерлеуші, көлік жасайтын адам, жақсы бір шаштараздар. Мықты мамандар, жақсы аспаз, іздеп таба алмай жүрген адам көп. Не көп бізде? Күзетші көп, такси айдайтын адам көп, содан кейін арба сүйреуші көп. Даяшы көп. Болды, олар көп, екінші қазақтың біреуі істей алады. Ал нақты маманды... Ал жаңағы айтқан кәсіптеріңіз, күзетші деген, арба сүйреуші деген, оған көп ақыл керек жоқ. Оған ойлаудың қажет жоқ. Ойлаудың қажет жоқ. Ал енді қазір не болады? Үйді қаптаған техника бар. Есіктің алдында қаптаған техника бар. Холодильник дейсіз бе, компьютер дейсіз бе, телефон дейсіз бе, соны жөндейтін. Басы да білетін, қолы да сайрап тұрған бізге адам керек. Осыған кірді ме біздің жастарымыз? Ол өлмейді. Өлмейді. Ол өлмейді. Ал енді оған кіре алмаса, өз абалы өзіне не істейді? Оны ешкім асырап бермейді, оны ешкім оның аузынан әкеп бермейді. Әрине бәрін бірдей жастардың мойнына артып қойғанда дұрыс емес, бірақ жастардың сондай өзін өзі ашатын, өзін өзі әлгі өмірге қадам бастыратынына билікті жағдай туғызу керек.
кішкентай кәсіпорындар ашса, немесе сондай кәсіптерге оқытса, үйретсе, бейімдесе, біз жастарымыз алып кетеді. Абай айтқан, адамның ең жаман қасиеті талапсыздық деген. Мына қаракет дегеніміз сол талап дегеннің бір баламасы ғой. Қаракетсіздік, талапсыздықтан аулақ болу керек. Талапты, талаптың мініп тұлпарын деген сөз Абайдан бекер шығып қалған. Бір ұлы адам айтыпты, әділетсіз қоғамда бай болудың өзі күнә депті. Себебі сен әділетсіз жолмен бай боласың. Жаңағыдай қиын заман туған уақыттарда әркім жаңағы өзінің қаракетін жасап, өзімен өзі кеткен уақытта қоғам әрі қарап аза бастайды. Әрі қарап деградацияға ұшырай бастайды. Мен мына жаңағы жігітке ішімнен қуанып отырмын, екіншіден жаным ашып отыр. Көріңіздер, ол қандай жерде тұр, қандай жағдай. Дәл осындай мысалы үлкен-үлкен агро, әйтпесе жаңағы бағбандыққа бөлінген субсидия ақшаларымен болған жерлерді біз өзіміз көрдік. Миллионер, оларға шетелдің тракторлары бәрін алып жатқанда. Мынау жігіт бақытты. Бұл өзінің күнін өзі көріп отыр, бірақ қандай тамаша бір, не дейміз, бізге үлгі көрсетіп отыр. Өзің түрінен қарап отырсаң да өзіне өзі риза отқан. Бірақ бұл қоғамнан тыс. Себебі қоғам оған жағдай жасап отқан жоқ. Дәл осындай жаңағы мен қарекет қылам дегенге қоғамның міндеті соған тамаша жағдай жасай білу. Әйтпесе әркім өзімен өзі кеткен уақыттарда, ол уақыттарда не дейміз, күнін көру қоғамына айналамыз да. Қоғам осы қарекетті жүзеге асыратын жақсы жолдарын көрсететін, жасайтын, көмектесетін болу керек та. Сондықтан менің ойымша қаракеттің біреуі, әсіресе жастардың қаракеттің біреуі қоғамды әділетті қоғамға алып келу. Дұрыс айттыңыз аға, иә, ол азаматтық қоғамның жақсаруы ең маңызды мәселе, бірақ мұның әртүрлі келетін жолдары бар. Біздің айтып отырған нәрсеміз адамдардың санасын тәрбиелеу арқылы, адамның санасын өсіру арқылы оп-оңай шешілетін дүние. Өйткені қарапайым адамдар бір белгілі бір деңгейде жеткен кезде олардың санасы өздігінен ақ сол қоғамды өздеріне құрып алады. Тағы бір сюжет көреміз. Біздің кейіпкеріміз өзіндік өмір сүру философиясы бар. Жаңа аға айттыңыз, әркім өзінше өмір сүріп жатыр деп. Қазір сол өзіндік өмір сүру салты бар. Сол жайында. Мен дым болмағанда бір 120 жасауым керек болды. Қазір мен ұрыс талман болған кезінде тұлған адаммын. Бір 120 жыл жасауым керек қой, қазір мен және бір 40 жыл жасайын деп отырмын. Еш жерім ауырмайды балдай. Сыры еңбекте, қызығушылықта бір деңеге ойланбау керек. Бұл өмір деген движение. Ұзақ өмір сүргіңіз келсе, жерменен айланысын. Көп жердің керегі жоқ. 10 гектар жетеді. Өмірдің мәні қозғалыста, өмірдің мәні қарекетте дейтін кейіпкерімізді шақырып алайық. Ол кісіге біраз сұрақтарымыз жиналып қалды. Нұраддин Матқалиев Өзбекстан елінде Хиуа жерінде дүниеге келген. Осы Қазақстанға көшіп келгеніне біраз болды. Қазір осы Алматының іргесінде неше түрлі көкөніс, жеміс, жидекті өсіріп отыр. Нұраға, келіңіз. Ассалаумалейкум. Көп келдіңіз. Мына қажетті. Мен жаңа сіздің қимыл қозғалысыңа қарап мына сұрап жатырмын. Ағаның жасы қанша дейді? Біреуі 50 берді, біреуі 40 берді. Біздер ұрыстан кейінгі жыл туылған адамдармыз. Мен фактически туылған жылым точно білмеймін. Ну, где-то 45 или 46. Сіз 70-ден асып кеттіңіз. 70-ден асып кеттім. Иә, 70-ден асып кеттіңіз. Өзіңіз сонда Өзбекстанда туып өстіңіз бе? Қарақалпақта. Берінде туылдым мен. Содан қашан келдіңіз бұл жаққа? Келгеніме міне 28-29 жыл болды. Өзіңіз қазақсыз ғой? Қазақпын. Біздің енді таңғалып отырғанымыз, біз енді осыны қазір енді жер бар қазақта, Құдайға шүкір. Иә. Мен таңғалғаным осы мынау мақтаны қалай шығарып отырсыз бұл? Ал мен анау Хангелді ағам осы жердің бүкіл тарихшы адам, бүкіл білімді адам. Мен айтам, осы көрдіңіз ба анау анар өскенін, банан өскенін десем жоқ дейді. Бұны қалай шығарып отырсыз сонда? Мен біріншіден көшіп келгендегі мақсатым, Кәкімбек Салихов айтқан,
Әй, қозеке құс ұясына қарай ұшады. Сол жерде не істесең істе, Қазақстанға көрсет өзіңді деген. Кәкімбек ағам ол кезде хатшы Қарақалпақстанға. Бірінші секретар. Бірінші секретар. Ақпом. Соның менен келдім осында. Сонда бері мына бір жақсы бастық болып істедім бұл жерде де. Начальник болдым. Темір өңдейтін завод Алматыда ең күшті завод болған. Сонда қарасам, Қазақ деген осы жоқ еді ол кезде. Мен принимать еткен Жалибин. Ол Жалибин 76 жасын деді. Мен жас жігіт едім. Сөйтіп екеуміз өте жақсы болдық. Одан кейін мені Көктөбе де Қайырлы ата деген кісі болды. Түріктердің ең күшті мудрый адамы ғой. Сол менде істе мына сапқозды көтеріп тұрайық, таратпайық деп. Соның менен 97 жылға дейін сапқозды ұстап тұрдым мен. Мен честный адаммын. Сөйтіп аяғында мен бір жақ қыдырып кетіп едім. Келсем ол Винузын таратуға таратып жіберді. 98-де тарап кетті Көктөбе. Одан ол кісі айтты, кеш қалдым. Мен мына светке теңге төлей алмадым. Топливо керек, сен алып тұрдың. Енді кайткенің болды деп отшылады. Ал бизнеске кетпе деді. Сен инжиреп қойыпсың. Соны қара. Гранат, анарды істе, 100,000 сорттарын істе, банан істе. Сен бизнесті сен жақсы істейсің. Ну, сен ананы атын қалады Жетісудың көшіп келгеннен кейін Жетісуды жәннет етуің керек сенде, сен қолына келеді деді. Соның менен, ну, сол кездерді мені Ташкент институт хозяйствосына шақырған, кел деп шақырған, мен бармадым. Содан бері айналысып келе жатырсыз. Содан бері айналысып келе жатырсыз. Неше түрлі жеміс түрін өсіресіз? Мен 10 номинация. Қандай? Міне, біріншісі, менің өсіргенім жүзімнің 4 түрін өсірдім. Міне, мынау последний өзімнің істеген жүзім ғой, мынау міне қызыл, өте тәтті. Көрейік, бісімді. Ең жақсы жүзім, әне, қыста тұратын бұл тепличный жүзім. Тепличный жүзім бұл. Бұны Құдай бұйырса, қыздардың 8 мартында свежий түрде көрсетем. Мынау не? Бұл инжир. Бұл 22 жыл болды, адаптировать еттім. Кәне, мен мына ғалымдарға біреу-біреуден берейін, жеп көр, бағасын берер. Мына жерде қыз отыр, жеп тұрып айтасыз бағасын. Бұны қалай жейді? Ішін ашып жей береді ме? Жей береді, прямо. Ішін ашымайды. Мұны қабығымен жей береді. Мұны Арабияда өсетін не ғой? Міне, жеп көр. Қабығын ашымайды оның, ай. Жо. Біз бәрін ашып жеп үйренгенбіз. Жо. Аршыса болмайды оның. Ол хот Арабияға барсаң аршымайды, күнә бол. Бұл адам мына біз жуылған ба деп ойлаймыз. Жуылған. Мына сонда анарыңыз осы жердікі міне. Үш жерде өскен ба? Міне, бұтағын специально әкелдім міне. Міне. Сіз апарып ана жерге анау бұталарға іліп қойған жоқсыз ба? Сатып алып. Жоқ. Кәне міне көріңдер міне, бұтағын қопарып көрің міне. Соны ойлап мен айттым бұтағы міне әкелейін міне. Міне бұтағын тартып көріңдер міне. Енді мына неден? Болады. Әңгіме айтайық. Жақсы. Тағы не өсіресіз? Мен сіз мынаны айттыңыз ғой, мынау не дедіңіз мынау? Асқабақ қой мынау. Жоқ, бұл. Бұл не? Бұны Тибет жақсы біледі, мынау екі түрі. Иә. Бұл мынадан қара тұқым шығады, мынаны жемейді, асқабақ емес. Қара тұқым, ол қара тұқымды күніне 10 жейсің. Дәнін. Содан адам өзін 3 күннен кейін жақсы сезіп бастайды. Қан тамырларды істетеді, жүрек ауруларын жақсы етеді, нейрондарды. Сіздің түріңізге қараса, үлкен адам екеніңіз былай білінеді, өмір көргеніңіз көзіңізден. Түріңізге қараса, мына денеңізге қараса, қимылыңызға қараса 25-тегі 30-дағы жігіт сияқты. Дұрыс. Біз сізге қарағанда шабан қимылдаймыз. Сіз осының пайдасы десеңіз, бүкіл ел сізді барып жаулап алады. Дұрыс, осының пайдасы. Мысалға, міне кімде сахарный диабет болса, мынау қазақтың жүгерісі бұл міне. Бұл жоқ болып кеткен жүгері. Мынаның оны қазір базарда 1000 теңгеден, ну бұл жерден келмейді, ол Қарақалпақтан келеді. Бұның 20 түрлі тамақ пісіріледі мынадан. Өте тәтті болады. Мақта қалай өседі мен түсінбеймін. Біз онша ыстық емес қой. Мақтаға 3600 градус ыстық керек. Мақта өсу үшін 360 градус 3600 градус ыстықты алу керек. Өзіне алу керек. Мен есебім бойынша өзі Алматы 2500 градустан көп бермейді ысылықты. Ну, мен пісіріп отырмын жылда, жаңа сорты бұл. Бұл мировой. Хот
Египетке барын, ход Аргентинаға барын, өзбекте осы жоқ, Шымкенттен мына тұқым, не, мына сорты. Мен мұны кедеді 40 жылдан көп. Көке, мен сізден сұрайын дегенім. Мынауыңыз керек екен, жүгеріңіз керек екен, інжіріңіз керек екен, анарыңыз керек екен. Алматыдан басқа Қазақстанның жерлерінде өсіруге бола ма? Ыстық жерде болады, ыстық жерде болады мақта. Жоқ, мақтаны да барлық жерде өсіру. Мынаны барлық жерде өсіруге болады. Барлық жерде өсіруге бола ма? Үскеменге мына інжірді өсір десем, өсіріп беремін. Өсіріп бересіз ба? Гарантия. 100%. Ну менде Сәл-пәл мақтаншақтыңыз бар ма? Мақтаншақ емес. Мақтаншақ емес. Мақтаншақ адамды анандай мақта өспейді Алматыда. Мен қазындап отырмын. Мынаны өсірген адам қалай мақтанам десе де болады. Шалқайып мақтанам десе де болады. Еңкейіп мақтанам десе де болады. Ол шын адам, адамның қолынан келмейді. Рахмет. Балашаға. Балашаға бар ғой. Енді бір жерін шындығын айта берейін. Жасың 70-ден кейін бала шаға алыстау болады екен. Кемпіріңе полық шай ішіп, мұрлап ұйықтайды екен. Мен жұмыс істеймін. Жұмыс істейсіз. Сіздің бала шағаңыз қазір жұмыс. Жұмыс. Бәрін жеткіздіңіз. Бәрін жеткіздім, Құдайға шүкір. 70-ден асқаннан кейін, я қазір 70 жалғыздық. Жата бермейсіз ба? Рахаттанып демала бересіз? Жоқ, олай десеңіз болмайды. Мен жоқ, уайым қайғы бар ма сізде? Жоқ. Жоқ па? Жоқ, мен уайым қайғым мысалға 120 жасап және 50 жыл көрсем деймін. Мына балдардың істін жетіскендіктерін көрсем деймін, жас балдардың қазір компьютер ғой ойнап атыр. Солардың міне естіп отырым, белсіз балдар, келіндер бар дейді. Әне мен белсіздерге істедім әне. Белсіздер жесіп белді болып кетеді. Әйелі жесе әйелі күйеуіне жақсы қарайтын болады. Әне бәрін істедім ғой. Жақсы. Ай, мына ағамда уайым қайғы жоқ шығар. Уайым қайғы жоқ. Өмір осы кісінікі. Мысалға мен теңге керек болса, міне мен биыл сол бізді шақыра алмай қалдым. Майдың 20-сы, 25-сі менде картоп шығады базарға продажа. Қанша теңге керек болса? Майдың 20-25-і, мамырдың. Оны қалай өсіресіз? Мен жаңа технологияны таптым. Жоқ, сіз осының бәрін неге жастарға үйретпейсіз? Неге біз Қазақстанға таратпаймыз осының бәрін? Оның үшін ол балдарды үйрету керек. Ауыл шаруашылығында Қазақстанның 18 миллион адамының бір 10%-ы занимается, 90% қажап кетеді. Ол ауыл қожалығында істеу керек. Өте дұрыс. Мына нәрсе анық. Дәл қазір мына қала тұрғынының ішіп жемінің көбі сырттан келіп жатыр. Оған неше түрлі химиялық қоспалар, гендік модифицияланған дүниелер қосылады. Иә, содан денсаулық құриды. Яғни ақылды адамдардың бәрі қазір осы таза табиғи өнімді қалай өндіремін, ауылдағы тусқаныма салдырам ба, жоқ көршіме салдырып содан аламын ба, жоқ өзім бір жер алып соны жасайын ба деп ойлана бастады. Бала шағаның денсаулығын ойлай бастады. Сіз жаңағыдай қосасыз ба? Пестицид, гербицид? Жоқ. Қоспайсыз ба? Жоқ. Ал менде міне 2013-те Евро 1-ші канал көрсеткен қыстың 25-ші декар қар жауып тұр. Пленканың астында жүндерді көрсеткенмін. Қауындарды көрсеткенмін, сібежі тұрады. Мысалға мынаған пип жаңағы айтқаным керекпейді. Құдай бұйырса марттың 5-ші күні барыңдар, мен Приам Полядан сіздерге свежий мына жүзімді берейін қыздарға, подаркаға, балда әйел қыздарға. Пожалуйста, бізге гума керекпейді. Мынау тұра береді мартқа, майға дейін. Бәрі сатып алып кетеді. Сатып алып кетеді. Ақша бар ғой. Ақша бар ғой, сатып алып кетеді. Қожеке, біз сізді шақырған кезде осы нәрсені. Біз қазіргі бір 70-ден асып кеттіңіз. Зейнеттегі жас, рахаттанып жатып, демалып, уайым қайғыға салынып, балаларды уайымдап жататын кез ғой көбісі. Ауылда жатыр көбіміздің ағаларымыз өзіңіз секілді. Ағаларымыз бар, әкелеріміз бар. Бірақ соң сізді, бізді таңғалғанымыз, осы жасқа жетіп, қарап отырмай, күні-түні қозғалыста, бір нәрсені жасап, жерді еміп, еңбек етіп жатқаныңыз бізді шынын айтсақ таңғалдырды. Сондықтан сізді егер осылай көріп, бір үлгі алам дейтін адамдар табылып жатса, телефон нөміріңізді берейік па? Берейік, беріңіз. 847-2-333-20. Екіншісі 8-707
81-81-948. Өзі Алматының қай жеріндесіз? Түргенде. Түргендесіз, иә? Түргендемін. Өңкө іздеп барса, сосын бізге ренжіп жүрмеңіз басында өкөбет. Жоқ, менде қонақ болсын, мен қайта қызығам. Қонақ болсын менде. Иә. Қонақ болсын. Барып үйренем деген жастар болсаш. Барса қуанамын. Себебі мен отырып лекция оқи-оқи осы кезгіден келген адаммын. Қайта қуанамын. Мені аграрлық университетте Гүлпират деген профессор айтты, аға, 10 адам берейін диплом защитесі. Мен айтым 20-сын бер, мен көмек етейін. Енді мақта бойынша ешкім сөйлемейді бізді Қазақстанда. Бұлар Түркиядан чигетін сатып алады да тұқымын егеді, олан бір 20 сентинер мақта береді, 20 сентинер 2 тонна. 180 мыңнан өкімет сатып алады, 360 мың доллар үшін жүреді. Менің мақтам дейіксіздер, миллион теңге істейді гектарынан, миллион. Миллион теңге. Гарантия бол. Міне, бір нәрсені мен өмірлік істеген нем ғой, жігіттер. Міне, менің бұл мақтама ғашықтар көп. Өзбекстан келіп тұр, міне, түбіне қараң, белдің рүшкесіндей, лапатқының, міне, мынандай мақта жоқ. Бұзың мына жерде 2500 градусты осындай пісіп тұр. Ал Шымкентте болса, ол 100 сентинер береді. Значит, 100 сентинер 10 тонна. Значит, гектарынан 10 мың доллар істейді. 10 мың істемесін, 5 мың істесін, жігіттер. Бізде қызығатын, мен бұл өмірде істеген өзімнің еңбегім. Енді мен мұны өзбекте 25 миллион халық көріп тұр ғой, қане әкел маған деп. Мен беріп қайтам оларға. Мен Қазақстанда қаламын. Алыңдар, қазақтар дейсіз ғой. Алыңдар, еңбек етіңдер, қарекет жасаңдар. Байыңдар. Байыңдар. Біздің любой мақташылық институты болса, бұл докторлық диссертация үшін мені дайындап қойып міне. Докторлық диссертация. Алла разы болсын. Болды, отырып әңгіме тыңдаңыз. Ағалар не дейді екен? Әрине, азаматымыздың еңбегі, талабы құптауға лайық, бірақ бір адамның құлшынысымен біз бүкіл қазақстандық деңгейде бұл мәселені шеше алмаймыз. Біз үлгі ғана көрсетіп отырмыз, ағасы. Үлгі. Ал енді осындай үлгіні жақсылық жағын азаматтарымыз бойына сіңірсе, осындай белсенділік танытып атса, әрине құбағып. Біз тек қана осындай бау-бақша сал, нұрағаң секілді кәдімгі неше түрлі нәрсені өсірдеп отырған жоқпыз. Егер оның жолын тапсаң, ретін келтірсең, орынды қарекет жасасаң, өспейтін мақтаны өткізуге болады екен. Өткізуге болады екен. Алматының жерінде өспейтін інжірді, анарды жайнатып қойып тәп-тәтті шығаруға болады екен. Қаракет қылсаң, қарасасың деген әңгіме өзінің ақиқат екенін тағы дәлелдеп отыр. Қарап жатпау керек. Жаңа бекең сұрады ғой, сіздің уайымыңыз бар ма деп. Уайым жоқ деді бірденнен. Сонда есіме Абайдың тағы бір сөзі түседі. Мен ойлап отырмын, неге уайым жоқ? Абайда бар ғой, жаңа бес нәрсеге ғашық бол, бес нәрсеге асық бол деп. Сол ішінде еңбек талап терең ғой, қанағат рахым ойлап қой дейді ғой. Алдыңғы үшеуі жақсы адамда да жаман адамда да болады екен. Ал соңғы екеу қанағат пен рахымшылдық. Ол тек жақсы адамда болады екен. Сосын барып жаңа қарадық, 10 гектар жер болса болады деп қалды сөзіңіздің арасында. Бізде 100 мың гектар жері бар. Бос жатқан жерін ұстап отқан адамдар бар, 1000 гектар жерін ұстап отқан адамдар бар. Сіздің қанағатшылдығыңыз, осы 10 гектардың өзі маған жетеді дегеніңіз, бұл жаңағы сауырбайымға салынбаудың бір жолы қанағатшылдық ау деймін. Еңбек жасай отырып қанағат жасау өзіне. Әңгіме былай да, миллионер болу дегенді қазір көп айтады. Ой, сен крутой бол, миллионер бол, бизнесмен бол, бай бол дейді да. Мен де бай болатын шығармын. Университетті 1-4-сіз бәрін 5-ке бітірген стипендиат. Мен бірақ еш уақыттарда байлыққа ұмтылған жоқпын. Және ұмтылмаймын да. Әңгіме жаңағы өзің істеген ісіне риза болу, өзіне қанағатшыл болу, соны халыққа, қоғамға көрсету, беру, солар айыр қарап алып кетсе дегенге соған қанағат әңгіме бұл жерде. Сондықтан енді сіздің ісіңіз өте жақсы әрине, бірақ менің қарным ашып отырғаны 22 жыл бойы осындай жұмыс істеген уақыттарда шақырып алып сізге бір 100 миллион долларлық лаборатория беріп, жер бөліп беріп, Байсерке агро сияқты солай жағдай жасап, сол тәжірибеңізді бүкіл Қазақстанға бөлістіріп, шетелге апарып мақтанып, міне қазақтың ішінде осындай азаматтар бар. Осындай институттардың ішіне кіргізіп, сол уақытта 20 жылдың ішінде менің ойымша дәл сіздердегідей мынау жастардың ішінен тағы бір кем дегенде 300-400 қожекеңдер шығар еді. Ештен кеш жақсы. Енді қарекетті көргеннен кейін елдің өзі ақ шығады. Жастардың өзі ақ шығады. Мақташылар, жаңа мына бір ең құрмасам, асқалақ атығандай өзі қазақша. Бұл жасарту.
Адамды жасартады ол. Жас болады. Жас қабақ деп қояйықшы онда. Болды, жас қабақ. Жас тамақ деп қояйық па? Жас тамақ, ішетін тамақ, басқа тамақ емес. Жас тамақ деп қойсақ, иә, мүмкін сонда осыны, ең құрмаса осыны біліп, үйінің ауласында ексе, адамдар жаман болмас еді деп ойлаймыз. Абеке, осы отырған адамдардың бәрінде бір-бір қабілет бар. Ал мына кісінің қабілеті дұрыс. Жағы не қабілет? Өсіруші. Жер өңдеу. Жер өңдеу қабілет. Ал жас 70-те екен, уайым бар ма деп еді, уайымды айтын, уақыт жоқ екен. Уақыт жоқ. Сонда қараңыз, жаңа Абай атамыздың айтқан, ай, уайымды ұмыту үшін қарекет ет, деген дәлелдеді, және дәлелдеп кетті. Әркім өз қабілеті үшін күрессе, міне мына қожа бауырымыз сияқты жеңіске жетеді. Өте дұрыс. Біздің хабардың айтпағы да сол еді. Әр адамның бойында Құдай берген бір ерекше қабілет бар. Егер де сол қабілетіне сай еңбек етіп, жұмыс істеп, ізденетін болса, жақсы жағдай да, мүмкіндік те ақырындап-ақырындап келеді. Жастар, мүмкін бір жаңа ой түйген шығар. Уайым қайғысыз қоғам құру үшін әр адам өзіме жұмыс істеу керек екені көзіме жетті әрине. Себебі, әр адам өзінің қабілетімен жұмыс істесе, әрине біз болашақта уайым қайғысыз қоғам құра аламыз. Құра аламыз. Иә. Жастарға қандай ақыл айтар едіңіз, ағасы? Мен жастарға, қазіргі жастар, бақытты жастар. Иә. Біздер сіздерде кезімізде нанға қарнымыз тоймаған. Тап 60-шы жылдарда қарнымыз жаңа тойып бастап еді, хрущев болып, әр адамға 3 кило мына жүгердің ұнын берді. Әр адамға 3 кило ұн соны жеп ептеп күн көрдік балдар. Сіздер барлық маманды иелеп білесіңдер. Но ауыл қожалығында естен шығармаң. Қанша теңге керек? Мысалға 1 гектар жерден 10 миллион теңге ме? 10 миллион теңгені табасыңдар. Бір сезонда жерлерің болса мен көмек етейін. Еш теңге керекпейді сіздерден, еш теңге сұрамаймын. Мен көмек етем. Израиль біздің бір аудан, бір біне биылғы табысы 171 миллиард евро тауып отыр. Кішкене жерден менің YouTube-ыма кірін. Нұраддин Маткарим енді мен пердаш беріп бастаймын. Нұраддин Маткаримов. Қандай үйде жеміс өсіру керек, қандай қызығу керек? Үйреніңдер. Әмеңіздің жеріңіз бар, Құдайға шүкір. Өте жөн сөз айттыңыз, сіздің істеп жатқан қарекетіңіз көрген адамға, ойлы адамға, осы дүниенің қамын уайымдаған адамға ол өте пайдалы дүние. Иә, үлкен салмай-ақ қойсын, 1 гектар, 10 гектар салмай-ақ қойсын, есігінің алдында осыны жайнатып қойса, осындай таза тамақты балаларына берсе, соның өзінде біздің бүгінгі хабарымыздың міндетінің орындалғанын деп білемін. Біз әдетте осындай өзіңіздей қарекет жасап жүрген адамдарды елге үлгетеміз. Ең бастысы бізді осы сіздерді көрсеткенде мына нәрсе. Егер де адам өзінің қамын ойласа, өзінің отбасының қамын ойласа, ол әулетінің де қамын ойлайды. Әулетінің қамын ойласа, ол қоғамның да қамын ойлайды. Қоғамның қамын ойласа, ол елінің де қамын ойлайды. Сондықтан сізге көп-көп рахмет. Кейде әлгі көмектеспей жатыр, басқа нәрсе бермей жатыр деп айтпаңыз, бүгінгі хабардан кейін өздері-ақ іздеп тауып алар деп ойлаймын. Мынау көрермендердің атынан, сізге риза болған көрермендердің атынан кішкентай ғана сыйымыз бар, қабыл алыңыз. Әй, енді керегі жоқ еді ғой. Рахмет. Ұқсайма өзі? Қап өзім қой, өзім қой, өзім қой. Мына көрсетіп қойыңызды. Өзім, өзім. Ай, рахмет, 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 рахмет. Абай, төртінші қара сөзін қалай аяқтайтынын білесіздер ғой. Адам баласы жылап туат, кейіп өлет. Екі ортада бұ дүниенің рақатының қайда екенін білмей, бірін-бірі аңдып, біріне бірі мақтанып, есіл өмірді ескерусіз, босқа жарамсыз қылықпен қор етіп өткізеді де, таусылған күнде бір күндік өмірді бар малына сатып алуға таба алмайды. Қулық саумақ, көз сүзіп, тіленіп адам саумақ, өнерсіз иттің ісі. Әуелі Құдайға сиынып, екінші өз қайратыңа сүйеніп, еңбегіңді сау, еңбек қылсаң, қара жер де береді, құр тастамайды дейді. Оған бүгінгі біздің кейіпкеріміздің еңбегі дәлел. Қарекет жасайық, қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар.